Ассалаумағалейкум. Бүгін мен өте маңызды мәселені көтергім келіп отыр. Бұл қазіргі таңдағы көпшіліктің қаржылай қиыншылықта жүруіне не себеп болып жатыр? Әңгіме осы бағытта болмақ. Адамның қазіргі таңдағы қаржылай қиыншылықта жүруіне ең бірінші себеп болып тұрған, тағы қайталаймын, ең бірінші себеп ол сол адамның ойы. Адам мынаны ескеру керек. Байлықта ең бірінші ойда басталады, кедейлікте ойдан басталады. Ал енді мен сізге бір сұрақ қояйын. Алдындағы ойлаған сияқты сол бағытта тағы әрі қарай ойлай беретін болсаңыз, өміріңіз жақсы жағына өзгереді деп ойлайсыз ба? Мен ойлаймын, өзгермейді. Сондықтан ең бірінші адам ойын өзгерту керек. Ал ойды қалай өзгертеді? Ол ортаны өзгерту керек. Міндетті түрде. Адамның ортасы өзгерген кезде, ол адамның ойы өзгереді. Адамның ойы өзгерген кезде, ол адамның өмірі жақсы жағына қарай өзгере бастайды. Ортаны өзгерту деген, бұл мысалы қазір енді неше түрлі компаниялар бар, жаңағыдай командамен жұмыс істеп жатқан, олардың алдына қойып отырған ең бірінші мақсаты жақсы жетістікке, жақсы табысқа жету. Сондай ортаға адам кіру керек. Сол кезде ғана ол адамның ойы өзгере бастайды. Мәселе осы жерде. Бұл табиғат заңдылығы. Адам мынаны ескеру керек. Жалғыз болып, жақсы жетістікке жету ол мүмкін емес. Сондықтан, бауырларым, осы уақытқа дейін біз пысыра сияқты шашылып болдық. Енді командалық жұмыста қалай жұмыс істеу керек, осыны үйрену керек. Бұл деген, бұл керемет механизм. Бұл жерде адам тез өсе бастайды, тез дами бастайды. Және қысқа мерзімде табысқа қол жеткізе бастайды. Мәселе осы жерде. Сондықтан бұл мүмкіндікті жіберіп алмау керек. Маған жазылыңыз, осы роликтерінің ішінде мынаны ескеріңіз. Адамды осы уақытқа дейін мазалап келе жатқан екі сұрақ. Бұл біріншісі денсаулық, екіншісі ақша. Осы роликтердің ішінде сіз осы екі мәселенің ең дұрыс жауабын таба аласыз. Сіз көріңіз, мен сізге сәттілік тілеймін.